Мемлекеттік жинақтаушы зейнетақы қорының базасында елдегі 11 зейнетақы қоры біріктіріліп жатыр. Жеке қорлардың активтерінің біріктіруіне 2 ай уақыт кетеді екен. Қазір Қазақстан салымшыларының 20 миллиардтан астам қаржысы мемлекеттің бақылауына өтуде. Қазір жеке қорлардың қаражатын бір жерге топтастыру жұмыстары қызу жүріп жатыр. Біз әзірге мемлекеттік жинақтаушы зейнетақы қорымыз. Алдағы күні өз қызметіне байланысты тіркеуден өтіп, бірыңғай зейнетақы қоры болады. И с момента регистрации он уже будет действовать в новом качестве. Мамандар тек бірыңғай қордың болуы дамуға жетелейтін бәсекелестіктің жоятындығын айтады. Және де салымшыларға жеке меншік қордан көрі мемлекеттік қорды қадағалау тіптен мүмкін емес. Бұндай жекешелендіру немесе дербес зейнетақы жүйесін мемлекеттің қарауына беру абыройлық адам емес. Өзін нарықтық экономикалық мемлекетпін дейтін Қазақстан үшін ұят. Бұл авторитарлы әрекет. Билік халықтың бірыңғай зейнетақы қорына қарсы екендігін елемейді. Авторитарные действия, административный ресурс включается. Ұлттық банк төрағасының бұрынғы орынбасары Бейсенбек Зиябек нарықтық экономикада үкіметтің бірыңғай зейнетақы қорын құруы дұрыс еместігіне келіседі. Алайда бұған шарасыздықтан барды дейді. Бұл амалсыздан туған дүние ме деп есептеймін. Себебі біз осы зейнетақы қорының реформасы басталғалы 10 жылдан асып кетті. Қандай пайда келді халыққа, салымшыға? Оның пайдасының тиімділігі өте төмен болды. Сондықтан мемлекет жалпы осы мәселені жөндеу үшін мен ойымша дұрыс шешім қабылдады. Сол қайсысы дейді? Ол қор бұрын астана болған, кейін аты өзгеріп кетті ғой. Есіңізде жоқ, а? Есімде жоқ. Актер Асқар Наймантаев осылайша өзінің қай қордың салымшысы екендігінен де хабарсыз. Бұл енжарлықтан емес, сенімсіздіктен дейді. Адам құқы көпе көріну таптылатын қоғамда бейнетіңнің зейнетін көруге болады дегенге күдікпен қарайды. Бірақ көп қазаққа зейнетақы қоры бір жағдайда ғана қажет екендігін біледі. Зейнетақы қор құрылды дегеннен бастап өзі бірінен бірталайына секірдік. Бір жұмысқа барған жерін өзгертіп жібереді. Ойбай, біз келісім шартты өзгерттік, анаған бару керек. Одан өзгертіп тағы бір өні асалып жібереді. Енді әйтеуір соңғысы сол бұрын астында болатын, сол тағы бір нәрсеге өзгеріп кетті осы. Соның біреуіндеміз негізінде. Оған несі есептелініп жатыр, не болып жатыр, оны сұрап та жүрген біз жоқ, қарап та жүрген біз жоқ. Өзі қажет жері оның мына кредит алғанда. Сол бар ма деп сұрайды, сол кезде апарады екенсің. Мен сол үшін ғана пенсионерде бір демесі болу, кредит алу үшін ғана керек пе деп ойлаймын. Асқар Наймантаев өмір театр, ал біз актерларымыз деген Шекспир сөзін еске алады. Алайда соңғы зейнетақы жүйесіндегі өзгерісте халық басты емес, эпизодтық рөлде қалғандығын айтады. Барлығы бір режиссердің шешімі.